Баланың температурасын түсіру үшін оны ояту керек пе? Әдетте ата-аналар ұйықтап жатқан баланың температурасы көтерілсе, не істерін білмей абдырап қалады. Біреулері оны оятып, дәрі беру керек десе, басқалары мазаламай ұйықтап алғанын дұрыс санайды. Міндетті түрде баланы ояту керек. Оны оятыңыз, су мен қызу түсіретін дәрі беріңіз. Себебі жоғары температураның ең басты проблемасы баланың көп мөлшерде сұйықтықты жоғалтуы. Ол сұйықтық ішпесе, ал температурасы жоғары болса, ағза сусызданады. Содан соң бала дірілдеп, оны жылдам ауруханаға жеткізу керек болуы әбден мүмкін. Егер баланың температурасы 38 градустан аспаса, оны оятпай-ақ қоюға болады. Алайда температурасы көтеріле берсе, оның қызуын түсіріп, су ішкізе беру керек. Мен ауырып жүрген баламен ұйықтауға дайындалу керегін қайта айтамын. Баланың қандай шартта ұйықтайтыны өте маңызды. Егер бөлме салқындау немесе ылғал болса және бала су көп ішіп несептің шығуы қалыпты болса, онда оны оятпай-ақ қоюға болады. Бірақ үйдің іші жылы және құрғақ болса, бала су аз ішсе, қызу болса, көтеріліп жатса, онда 40 градус температурамен оянып, ауруханаға баруға мәжбүр болады. Сондықтан тағы да қайталап айтамын, оятыңыз, су ішкіңіз және бөлмені ретке келтіріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып қолдап кетіңіздер. Керекті көп ақпаратқа салып отыратын боламын.